Шетел жаңалықтары таяу шығыстағы қарулы қақтығыс әлі де жалғасып жатыр. Израильде құрбандар саны 1200-ге жетті. 3000-нан астам тұрғын зардап шеккен. Газа секторының денсаулық сақтау министрлігі мыңдаған палестиналықтың өлім құшқанын хабарлады. Ал ауыр жараланғандар саны бұдан 5 есе көп. Газа шекарасына жақын маңда гуманитарлық дәліз құру туралы келіссөздер басталды. Ертең Біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесі таяу шығыстағы қақтығысқа қатысты шұғыл отырыс өткізеді. Әзірге ашық не жабық түрде өтетіні белгісіз. Hola, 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 hola.